Ақтауда жылу желілері жаңартылып жатыр. Тозығы жеткен құбырлардың алды осыдан 20-30 жыл бұрын жаңаланған екен. Салдарынан қыс түссе қалаға жылу жеткізуде мәселе көп. Осы олқылықты шешу үшін қалада мамыр айынан бері құбырларды жаңалау жұмыстары жүріп жатыр. 2023 жылы қандай бізде қай жерде аварин жағдай болды, қай жерде осы жарылу мәселесі болды, тесілу мәселесі, соларды ауыстырып магистралық құбырларды жаңартып жатырмыз. Төменгі жақта бар, жоғарғы жақтарымызда бар ол жерде. Әрине, ең бірінші бұл жерде КЖСА мен МАЭК-тің жылу құбырлары, магистралық құбырлары ғой, солардың инициативасы негізінде, солардың ұсыныстарымен осы ақаулар ең көп жерлерде болған жерлерді таңдап алдық. Биыл қала ішіндегі 11,4 шақырым жылу желісін жөндеу жоспарланған. Осы уақытқа дейін жұмыстың 50%-дан астамы аяқталды. Негізінен ақауы көп жерлер таңдалып алынған. Мердігер мекеме мамандары құрылысты қыркүйектің аяғына дейін бітіру үшін түнгі 10-ға дейін тынымсыз еңбек етуде. Жүріп жатқан жөндеу жұмыстары жылу маусымына дейін аяқталама деген Аманат партиясы жанындағы партиялық бақылау комиссиясы бүгін құрылыс басында болып мониторинг жүргізді. Жыл сайын қарайған тариф болады, ақау шығады, оның бәрі осы құбырлардың тозуына байланысты. Сондықтан осында реконструкция жұмыстары жүріп жатыр. Жылудан, судан, сосын кәріз құбырларын ауыстырып жатыр. Бұл жұмыстар керек жұмыстар, өткені қалада осы құбырлардың инженерлік желілерінің тозуы 80%-ге жақындады. Сондықтан осы жұмыс керек жұмыстар қазіргі уақытта. Қазу жұмыстары толық бітірді, енді тұрғаны ауыстыру жұмыстары басталады. Бірақ ақпарат бойынша жылыту маусына дейін үлгереді. Бірақ жұмыстар жүріп жатыр, материалдар бәрі бар, қосымша материалдар келе жатыр. Енді бірақ мониторинг жүргізіп тұрамыз. Қаладағы жылу желілерінің жалпы ұзындығы 44 шақырым. Оның алғашқы кезеңде, яғни биыл 11,4 шақырымы жаңаланады. Ал алдағы 2 жылда тағы 6,4 және 4,3 километрлік желі жөндеу көрмек.